Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше мемлекеттердің үкіметтері арасындағы халықаралық автомобиль тасымалы үшін қолайлы жағдай жасау жөніндегі келісімді нақты іске асыру мәселесі талқыланды. Бейжіңде өткен жиында Шанхай хатшылығы мен Біріккен Ұлттар ұйымының Азия және Тынық мұхиты аймағы елдеріне арналған экономикалық және әлеуметтік комиссиясы ұйымдастырған. 2014 жылы Душанбеде Шанхай ынтымақтастық ұйымы мемлекет басшылары кеңесінің отырысында қол қойылған келісімге сәйкес 2020 жылға дейін Шығыс Қытайдан Батыс Еуропаға дейін 6 халықаралық автокөлік бағытын ашу көзделген. Осы бағыттардың төртеуі Қазақстан арқылы өтеді. Отырыста автокөлік жолдарын пайдалану, жүк тасымалдау үшін кедергілерді алып тастау сияқты өзекті мәселелер талқыланды.